Ет бағасының қымбаттауына табиғи құбылыстар мен ауарайының қолайсыздығы кінәлі. Ауыл шаруашылығы министрлігінің шенеуніктері бүгін осылай дейді. Айтуларынша, мәселенің бәріне құрғақшылық пен жауын шашын әсер еткен көрінеді. Сондай-ақ, 500 миллион доллар инвестиция құйып, Қазақстан нарығына кіреді деген ақштың Tyson Foods компаниясы елімізде неше зауыт салатыны және олардың қайда орналасатыны да белгілі болды. Агросалаға жауапты органның алқа отырысына қатысқан Жалғас Зейнолладан толығырақ білейік. Ауыл шаруашылығы министрі Сапархан Омаров жиынның шымылдығын ғана ашып берді де, тақырыптарды тарқатуды орынбасарларына тапсырып тастады. Енді шынайы жетістіктермен жетіскен жеріміз осы болды ма дейтіндей жайттың барын жасырмай жайып салайық. Жоспар бойынша былтыр 20 миллион тонна астық жиналу керек болған. Алайда 17 миллион тоннадан әрең асып, алдыңғы жылдағыдан 3 миллион тонна кем орылды. Установившаяся аномальная жара. Шілде мен тамыз айында күн шамадан тыс ыстық болды. Оның арты толассыз жауын шашын құласты. Салдардан астықтың көлемі мен сапасы нашар болды. Бұл дәнді дақылдың сәл қымбаттауына да әсер етті. Құны қымбаттаған дәнді дақыл ғана емес. Еттің бағасы шарықтап кеткесін жуырда жұрт дүрбелеңге түскен. Шенеуніктердің айтуынша, оған да табиғаттың тосын сыйы мен ауа райының қолайсыздығы кінәлі екен. Қуантарлығы ет арзандауы мүмкін. Соңғы кезде өсіп кетті деген ол шындық емес. Ал жаңағы 13-16 пайызға еттің бағасы былтырдан бері қарай өскенінің себебін айтатын болсақ, былтырғы жылды өздеріңіз білесіздер, құрғақшылық болды. Ол деген далада шөп аз, сабан аз, малдың азығы болатын, астық аз, малдың құрама жемдері болатын. Бара-бара қарап отырамыз, қандай жағдай қалыптасады. Егер ары қарай тер оң көрсеткіштер болып жатса, мүмкін азаятында шығар, мүмкін. Еттің қымбаттауына әсер еткен тағы бір фактор малдың тірідей шетелге сатылып жатқаны. Сондықтан төрт түлікті тірідей экспорттауға 6 айға тыйым салынған. Бұдан бөлек енді етті қайта өңдеу орындарына жеткізгендер үшін әрбір фермерге келісіне 200 теңгеден беріледі делінді. Алайда кереғар тұсы бар. Мал иелерінің бәрінде етті зауыттарға жеткізуге қауқары жоқ. Демек қаржылай көмекті олардан сатып алып, өңдеушіге жеткізетіндер емденіп кетеді деген сөз. Айтпақшы, бұған дейін ет өңдеу ісіндегі ақштың алпауыты Tyson Foods компаниясы Қазақстанға кіретінін және 500 миллион доллар инвестиция құятынын айтқанбыз. Енді олардың зауыттарының қайда орналасатыны анықталыпты. Предварительно хотят сделать его здесь, в Акмолинской области. Зауытты болжам бойынша осында Ақмола облысында салу көзделуде, бірақ мал басы көп болғасын оңтүстік өңірлерде қаралуда. Инвесторлардың жалпы 3 зауыт салмақ ойлары бар. Осылайша бір салаға жеңілдік жасалса, бірінен керісінше алынып жатыр. Жұмыртқа өндірісімен айналысатындарға субсидия берілмейді дегесін кәсіпкерлер наразылық білдірген. Мәжіліс спикерінің орынбасары Владимир Башконың ұлы Максим Башко осы саладағы белді бизнесмен, жеке кәсіп иесі. Жұмыртқаларым жәрдемге жарымай тұр дейді ол. Когда птицефабрики приходят в банки, что они не могут получить кредит, льготный кредит по дешевой ставке, этих денег никто не дает яичному бизнесу, во-первых. Во-вторых, по программе Казагра даже стоит запрет на выдачу кредитов яичным птицефабрикам по причине перепроизводства. То есть, с одной стороны говорят, что вот вам, пожалуйста, кредит, а с другой стороны, это не соответствует действительности, мы не можем получить кредиты. Біз жұмыртқаны 10 жылдан бастап, 10 жыл бойы субсидия төліп келе жатырмыз. 74 миллиард субсидия төлінді. Қолдау жақсы өте жоғары деңгейде болды. 10 жылы 30% импорт кіргізетін болатымызда. Жаңағы біздің қолдаудың арқасында 120% жаңағы өзімізді қамтамасыз еттік. Қолдау птицефабрикаларға бар, оны дұрыстап түсіну керек. Жаңағы тауықтарды сатып алғанда субсидиясын төлейміз. Инфраструктураға кенттем десе, жаңағы оборудование сатып алам десе, оған да субсидияны қалдырдық. Шенділердің сөзі осы. Наурыз айына дейін бір аптадай ғана уақыт қалған ескерсек, көктемде әдетте ауыл шаруашылығы өнімдері қымбаттайды. Бүгін бәрі жақсы болады деген мамандар сол кезде білмей қалдық демесе болғаны. Жалғас Зейнолла, Виктор Джигрис, Бағланбек Айдаров, Атамекен бизнес арнасы.